Солардың ішінде жаңағы айтып отқан Ибнул Кайюм, Алла одан разы болсын, өте керемет ғалым, қаншама еңбектер қалдырған исламда. Сол кісінің бөліп берген сөздері бар, намазға қатысты. Адамдар 5 топта болады дейді. Бүкіл адам намаз оқиды дейді. Бірақ ол 5 топта болады, әркім өзінің тобын тауып алсын дейді. Солардың ішінде біріншісі муақаб дейді. Олар жазаланатындар дейді. Намаз оқиды, бірақ жазаланады олар дейді. Неге? Олар дәретіне немқұрайлы қарайды себебі. Дәрет намаздың кілті, намаз жәннаттың кілті дейді. Егер де ода дәрет дұрыс болмаса, намаз жоқ ода дейді. Бірақ оқыған сықылды болады. Дәреттен бұрынғы оның кететін қатесі истибрасы дейді. Истибра деген нәрсе бар, шүмекте қалып қоятын кішігірім тамшылардың ойнатып шығарып жіберу. Жетеліп, ойнатып бүйтіп шығарып жіберсе, бір-екі рет отырып қимылдап, сол шығып кетеді. Егер де ол шықпай намазға кетіп қалатын болса, жуып кетіп, таза ғой, жуып кетіп қалатын болса, ол намаздың ішінде бәрібір шығады ол. Еркектен, әйелден емес. Міндетті түрде шығады ол. Білеміз, егер де адамның денесінен бірдеңе шықса, ол намазды бұзады, дәретті бұзады. Дәреті намаздың ішінде бұзады да, намазы бұзылып кетеді намаздың ішінде. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қабірдің жанынан өтіп бара жатқан кезде бұлар қатты қиналып жатқан жоқ дейді, мына екі қабірдің иесі. Біреуі кіші дәреттен тазармаған дейді, истибра жасамаған дейді. Екіншісі тіліне ие бола алмаған дейді. Осы екеуі азапталып жатыр дейді, шыбықты сындырып екеуінің басына қадап кетеді. Демек, бұл адамның қабір азабына душар болатын алғашқы амалдары дейді ғалымдар айтады. Пайғамбар өзі көрсеткен. Алғашқы амалдарының бірі осы кіші дәреттен тазармау дейді. Ол адам дәрет алады дейді, бірақ дәретіне мән бермейді дейді. Шалпылдап жуа береді, но шынтаққа тиді ма, ол басына дұрыс мәсіх тартылды ма, беті толық жуылып, бет деген нәрсе мына жерден басталады, шаштың түбінен басталады, иектің астына дейін бет, құлақтың екі шетіне дейін беттің анықтамасы. Минал уаджи илал узуни ва асфали зақни деп айтады. Мына маңдайдың астынан аяқтан иектің астына дейін толық. Сол мінекей дұрыс жуылды ма деген мәселелер. Ол қалай болса солай дәретіне қарайды дейді, және ол намаздардың уақытына да қалай болса солай мән бермей қарайды. Жалқаулықпен қарайды. Фауайлул лил мусаллин аллазина хум ан салатихим сахун дейді. Намаз оқитындарға тозақ оты болсын дейді. Олар намаздарына жалқаулықпен қарайтындар дейді. Аллазина хум юраун дейді ғой, олар адамдар көру үшін оқиды дейді. Және аяттың тәпсірінде айтады, олар уақытында жалқауланады дейді намаздың. Міне осы топтағы, бірінші топтағы адамдар, бұлар міне азапталатын, Аллах тағала өзі айтып қойған. Тозақ болады. Екінші топ, бұл мұхасап дейді. Былай да былай. Саналуы да мүмкін, саналмауы да мүмкін дейді. Олар кімдер? Олар дәреті дұрыс дейді олардың. Уақыттарына мән береді дейді намаздарын. Бірақ намазға кірген кезде Аллаху акбар деп айтады дейді. Бір қараса, ассаламу алейкум рахматулла, ассаламу алейкум. Екі ортада не болған білмейтіндер дейді. Бұларды мұхасап дейді. Алла қаласа қабыл етеді, қаласа ол намаз көтерілмейді, оның төбесінен көтерілмейді. Намаз көтеріледі, ол миғраж ғой. Көтеріледі намаз. Намаз көтерілгенде де ол жайдан жай көтерілмейді ол намаз. Намаз көтерілсе, екі мақсатпен көтеріледі. Әрбір оқыған намаз көтеріледі, ол екіге бөлінеді. Не Алла сені сақтасын, мені сақтағандығың сияқты деп көтеріледі, Алланың құзырына. Не Алла сені қорласын, мені қорлағандығың сияқты деп бүктетіліп, бетіне ұрылады адам. Намаз. Екі ақ жағдай бар болды. Сол мұхасап міне, осы екеуінің біреуінде дейді. Былайда, былайда. Алланың рақымшылығымен егер болатын болса, қабыл болып кетуі мүмкін, иншалла. Ал егер сондай қабыл болады ау деп қойып, сәлем такбирді алып, сәлем беріп жүре беретін болса, екі ортада дымды білмей, онда ол адамның жағдайы қиын. Бірінші адамнан айырмашылығы азғантай ол. Үшінші топ адамдар мукаффарун анху дейді. Намазы күнәларын кешіретін адамдар дейді. Намаздар өзінің арасындағы күнәларды кешіреді дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Таң мен бесін арасындағы күнәларды кешіреді. Бесін мен асыр кешіреді өзінің арасында. Бұлар кімдер? Бұлар дәреті дұрыс, намаздың уақытысы дұрыс. Намазға Аллаху акбар деп кіреді, намаздың ішінде соғысатындар дейді. Ана лағнет келеді, онымен арпалысады, ананы салып жібереді ойға.
ана ойды қуып кетпейді ол, жаңағы салып кеткен ойды. Ойды салып жібереді, жоқ, онымен арпалысады ол. Лақтырып тастайды, намаздамын мен деп тұрады. Арпалысып, соғысып намазын бітіреді. Бұл адамның намазы Аллах Тағала Құран кәрімде айтқандай, инна салата танха анил фахшаи вал мункар, ақиқатында намаз адамды арсыздық пен күнәдан тыяды деген намаз осы екен. Арсыздық пен күнәдан тыятын намаз соғысатын намаз екен. Арпалысатын, шайқасып тұратын намаз. Төртінші адамның тобы намаздағы бұл мусәб дейді. Бұлар намаздағы толық алғашқы 50 уақыт парыз етілген намазың сауабын алатын кісілер. Бағанағы бірінші парыз болған 50 уақыт намазың сауабын 5 уақытта алатын кісілер. Бұлар намаз дәреті дұрыс, уақыты дұрыс, жамағатпен дейді. Және намазға кірген кезде дейді. Намазға кірген кезде жүрегі елжіреп кететіндер дейді. Ол мына әлемді ұмытады дейді ол. Ястағриқу қалбуху деген жүрегі тұңғиыққа батып кетеді деген сөз ғой. Жүрегі тұңғиыққа қарай батып кетеді. Бұл төртінші топ адамдар толық 50 уақыт намаздың сауабын алған кісі. Мусәб дейді, сауапқа ие болғандар. Одан кейін намаздағы бесінші топ адамдар бұлар мұқаррабун мин раббихи дейді. Раббысына ең жақын адамдар. Олар дейді, Аллаху акбар деп тәкбірді алады дейді, жүрегін мына жерде тұрған жүректе суырып алады да Алланың алдына қойып қояды дейді, болды. Бұл бесіншісі ма? Бұл бесінші топ адамдар. Жүрегін Алланың алдына қойып қояды. Ол мына әлемде не болып жатқанын білмейді. Әлгі үйіне жылан кіріп кетіп қырылып қалған сахаба сияқты. Үйіне жылан кіріп айқай-шу болып жатыр, бірақ ол білмейді дейді намаз оқып тұрған. Өйткені оның жүрегі кетіп қалған ар жаққа қарай. Енді имам айтады, ондай адамдар қалды ма екен дейді, біздің заманда дейді. Баяғы 700 жыл бұрын айтып жатыр. Ондай адамдар қалды ма екен біздің заманда деген екен. Енді бұған дәлел ретінде кімнің өмірін айтады? Уруа ибн Зубайр деген, Зубайр ибн Ауам деген жәннатпен сүйіншіленген пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әрбір пайғамбардың көмекшісі болған. Менің көмекшім Зубайр ибн Ауам деген атақты сахаба. Бүкіл соғыста жекпе-жекте жеңілмеген кісі. Жекпе-жектің бәрінде сындырған, қарсыластардың бар. Бір соғыста 3 рет жекпе-жекке түскен кезеңдер болған. Сол кісінің ұлы Уруа деген кісі. Өте ілімге кіріп кеткен адам. Екінші ұлы бар, Абдулла деген, ол соғысқа кеткен адам. Сол Уруа ибн Зубайр, Алла одан разы болсын, үлкен табиғиндерден, жаңағы баяғы Абдуғаппар ұстаз айтып беретін, ол кісінің өмірін, аяғы жаңағы іріңдеп, тізесіне дейін іріңдеп кетеді. Аяғы ауру бар екен ғой, бірдеңе деген, қарасан дей ма, бірдеңе деген. Гангрена. Уруаның ба? Уруаның аяғы іріңдейді. Сонда ол жаңағы медиктер келеді заманның, сол табиғиндардың кезінде. Біз анау бір май жағып, обезболивающий кесіп тастайық, білмей қаласың аяқты. Ол кеспесе іріңді басқа не жоқ қой, сүйекке кетеді. Ол кеспейді, бұл жоқ болмайды бұл дейді. Онда біз саған бірдеңе ескетейік дейді, есіңнен танып құлайсың, ештеңе білмейсің, біз кесіп аламыз дейді. Оған да келіспеймін мен. Олай болатын болса, бізде басқа не жоқ дейді жаңағы. Нұсқа жоқ бізде, енді өзің бірден. Мен қазір намаз оқимын дейді. Намазға тұрған кезде шамалы күтіңдер дейді. Болдау, кірдау деген кезде, деген сөз, жүректі Алланың алдына беріп жібердім ау деген кезінде деген сөз ғой. Бастап кесе беріңдер аяғымды дейді. Бір кісі тұрады, 10-15 минуттан кейін жаңа медиктер келіп, аяғын кеседі, жаңа баяғы ескі не ғой енді дейді. Аяғын терісін кеседі, одан кейін етін бөледі тізеден, сосын сүйегін аралайды намазда тұрған кісі. Сол кезде қан аяқтан парша-парша ағады қан. Жаңа киізді жабыстырады. Бұл жаңағы есінен танып қалады қанның барлығы кеткен кезде. Намазда тұрып құлайды артық. Сол білмеген дейді. Намазда аяғын кесіп жатқанын қашан есі танып құлағанға дейін білмеген дейді. Міне бесінші топ адамдар не болып жатқанын білмейді, олар жүрегі Аллаға кетіп қалған адамдар екен. Сонда аяғына қарап жаңағы есін жинағаннан жылайды екен. Аяғым сенімен жақсы жерлерге баратын едім, ілім ошақтарына, мешіттерге баратын едім. Енді қиямет күні маған қарсы куәлік етіп жүрмесің. Қазір менде жоқсың сен деп айтады. Қазір менен бөлексің сен. Деп жылаған екен Уруа ибн Зубайр. Міне сол кісі осы 5-ші топқа кіретін адамдардан екен. Енді сол заманның кісілері, сахабалар бар, табиғиндер бар. Осы 5 топ адамдар намазда
Ол осы жерде отырған барлығымыз осы 5 топтың біреуіндеміз. Сондықтан ол кісі өмірлік тәжірибеден, Құран мен хадистен жинап отырып, осылай тұжырымдама жасап берген екен. Тыңда. Имам Ибн Қайюмға Алла разы болсын. Жалпы намаз деген нәрсенің беретіні көп қой адамға. Беретіні көп дегенде жаңағы бір дүние бірдеңе бермейді. Бірақ Алланың алдында беретіні көп та, өйткені адам ең бірінші есептелетін нәрсесі намаз қиямет күні. Басқа ештеңе не істедің, не қойдың жоқ. Бірінші адамның намазы есептеледі дейді. Намазы дұрыс болса, бүкіл амалы дұрыс дейді оны. Ал намазы бұзық болса дейді, амалдары бұзық дейді, аңғарыңыздар. Қандай жақсы амал істей беріңіз дейді да. Егер намаз бұзық болатын болса, ол құртады дейді қиямет күні амалдардың барлығы. Сондықтан жаңағы анау бір халифаның өмірбаянында келеді ғой. Еркек болмайды ғой. Еркек ұл болмайды. Қыз бар үйінде. Бірақ ана байлық бар, билік бар. Бәріне бұл билік деген қасқа тәтті ғой, байлық пен билік деген нәрсе. Сонымен ана уәзірге айтады, давай сендер маған бір не іздеңдер. Күйеу бала іздеңдер. Аманатқа қарайтын, қызымды алатын. Билік қалсын өзімнің отбасымда. Бірақ шарт тахажжуд оқитын болу керек дейді. Күйеу бала тахажжуд оқитын болу керек дейді. Тахажжуд оқитын адам аманатқа берілген. Анау адам оқи алмайды дейді, өйткені ол намазды. Сонымен аналар қалаға кезіп шығып кетеді жаңағы жандайшаптармен бірге. Қаланың мешіттері полный ұйқыда дейді ғой. Мешіттерді қарайды, барлық жерде ұйықтап жатыр ғой адамдар. Жоқ, намаз оқып отырған адам жоқ. Мешітке кіреді. Өлік қала. Ишара сол күні күндіз базарда ұрлық істей алмай қалған бір жас жігіт мешітте жаңағы сандық жәшік бар ғой. Оны келатқан ғой, соны бірдеңе алып қайтайын. Кіргеннен кейін жаңағы шырақты жағып алған, терезеден кірген жарықтық. Шырақты жағып алып жәшіктің қасына жақындап жатқан кезде, мыналар бір мешітте әйтеуір бір адам бар екен дейді ғой, намаз оқып жатқан. Сонымен жүгіріп келеді барлығы, салдыр күлдір, ана әскер ғой енді. Мынау терезеден қараса әскер келіп келеді. Біттім мен дейді. Намаз оқисың ғой. Михрабқа жүгіріп барады да, Аллаху акбар дейді, ол патиханы білмейтін адам ғой. Бір кезде намазда тұр, аналар деген күтіп отыр. Не деген тақуа жігіт дейді, оны ұзақ сүрелерді оқып. Бір кезде аяғы талғаннан кейін жылайды дейді жаңағы ана. Түннің іші аяғы ауырып кеткен ғой жаңағы. Бұлар деген Құдайдан қорқып жылап жатыр деп, мына жақта егіл-тегіл уәзір жаңағы. Таптық ау деп отыр. Точно дейді ғой, енді ол тапса қызмет өседі ғой. Точно мынау патшаның іздеген адам тапты ғой. Мына жақта әскер жылап отыр дейді, қасқа мынау тақуалығына таңданып. Сонымен не болса болсын, болдым дейді, оқырсын, аяқ бітті. Не бір намаз болса да, ассаламу-алейкум рахматулла деп айтады дейді. Ана уәзір келіп маңдайынан сүйіп жатыр дейді, ана қара тер анау деген. Сонымен патша сені күтіп отыр сарайда дейді ғой. Қала полный ұйқыда сенен басқа дейді. Не деген тақуа кісісің сен, жүр кеттік. Бойдақсың ба, бойдақпын, жүр кеттік тем бөл. Патшаға айтып барып айтады ғой жаңағы несінің барлығы. Мынау деген сұмдық намаз оқиды екен деп, бәрімізді жылады. Сонда патша айтады ғой, мына билік пен қыз, енді ол патшаның қыздары анау болмайды ғой енді. Сылаңдап қалған, сипаңдап қалған. Сонымен мына қыз, мына билік сен сияқты аманатқа берік жігіттерге негізі арналған, соны іздеп жүр мен дейді. Соны сен келісесің ба, қызымды аласың ба, билік сенде қалады дейді ғой. Менде азғантай өмір қалды. Сонда жаңағы бала, ұрлықшы жігіт теріс бұрылып жылаған екен да. Теріс бұрылып жылап айтады дейді, я Алла, өтірік намаз оқығанда мынадай нәрселерді беріп жатсың. Шынымен оқысам біраз нәрсе береді екен. Соқсап, намаз дегеннің беретіні көп қой адамды. Жамандықтан тиятыны бар. Сұраған өзі ас-салату деген, намаз деген ол дұға деген ғой. Ад-дуау мухул ғибада дейді пайғамбар. Екеуін бір-біріне байлайды да, дұға ғибадаттың өзегі дейді. Өзегі, ең негізгі өзек деген білесіз ғой ең барлығы. Негізгі нәрсесі ол дұға екен. Дұға деген не? Ол намазда